Елбасы сонымен қатар бүгін Елорда активіне осыған дейін Қазақстан Республикасының мемлекеттік хатшысы қызметін атқарған Әділбек Жақсыбековтің кандидатурасын Астана қаласының әкімі лауазымына ұсынды. Ұсыныс бір ауыздан мақұлданды. Әділбек Рыскелдіұлы 1954 жылы Қостанай облысында дүниеге келген. Екі бірдей мамандық иесі экономика ғылымдарының кандидаты. Еңбек жолын қарапайым жұмысшыдан бастаған. 1995 жылы Қазақстан Республикасы парламентінің сенатына депутат болып сайланды. Бірқатар облыстарды басқарып, индустрия және сауда министрі және елші болып та қызмет атқарған. 2009 жылдың маусым айынан Қазақстан Республикасының қорғаныс министрі. Жаңа қызметке тағайындалған екі азаматта көпшілікке өз іскерлігімен танылған тұлғалар.